Америка Құрама Штаттарында саяси дағдарыс. Төрт күннен бері Конгресс өкілдер палатасының спикерін сайлай алмай жатыр. Республикашылардың жікке бөлінуі Конгресстің елді басқаруға білетіне қауіп төндіреді дейді президент Джо Байден. Жалғас Сәдібекұлы тарқатсын. Аралық сайлауда демократтардан басым түскен республикалық партия осы айдан бастап Конгресстің төменгі палатасын толық бақылауына алуы тиіс еді. Алайда төрт күнде төрт рет сайлау өткізсе де палата спикерін таңдай алмай жатыр. Басқаша айтқанда партияластар арасында ауызбіршілік болмай, төраға тағына талас басталды. Негізгі кандидат Кевин Маккартиге 16 дауыс жетпей тұр. Басты себеп, ультраконсерваторлар тобы оны демократтарға қарсы жұмсақ саясат ұстанды деп айыптап, қарсы дауыс беруде. Бұл бүкіл әлемге қалай көрінеді деп ойлайсыз? Біз 6 қаңтар оқиғасынан енді ғана ес жиып жатырмыз ғой. Бірақ қазір 100 жылда алғаш рет біз бір орнымызда тұралап қалдық. Халықаралық қатынастарға салып қарасақ, бұл жақсы көрініс емес. Сондықтан олар бірге әрекет етеді деп үміттенемін. Аралық сайлау нәтижесі бойынша республикалық партия өкілдер палатасындағы 222, демократтар 212 орынды иеленген. Ал спикер атану үшін 218 дауыс керек. Бірақ үкіметтік шығындарды азайтып, шекарадағы тәртіпті қатаңдатуды және ақш президентімен оның ұлының үстінен қылмыстық іс қозғауды талап етіп жүрген оңшыл республикашыл депутаттар негізгі үміткерді қолдамайтындарын ашық айтуда. Ал өкілдер палатасының төрағасы бекімей, ешбір заң қабылданбайды. Яғни депутаттардың ортақ мәмілеге келе алмауы ел экономикасына да кері әсер етуі мүмкін. Мұндай саяси дағдарыс бір ғасыр бұрын, яғни 1923 жылы болған. Конгресс 2 ай бойы 118 рет дауыс беріп, өкілдер палатасының спикерін әрең сайлап алған еді. Жалғас Сәдібекұлы, Вашингтон, ақш.